Бүгін бізде Алтынхан мырза өзінің жақсы нәтижесімен бөлісетін болады. Диагнозды айтсаңыз, бальзамдарды қанша іштіңіз, қай уақыттан бастап іштіңіз, қандай нәтиже алдыңыз, соны қысқа да нұсқа айтып берсеңіз. Диагноз: цирроз печени, гепатит, расширение вен. Соны врачтар қойды ғой. Қай жылдан бастап? 2020-да ауырып қалдым, сол 3 жыл больницада. Дәрілер іштіңіз? Дәрілер іштім, иә, больница, укол істе, выкачивать етіп өткізді постоянно. Жағдай кішкене ауыр болды, иә? Ну, жағдай ауыр болды. Ана бальзамдарымен қалай таныстыңыз? Тик ток қарап жүрдім. Содан көріп қалдыңыз, иә? Содан көріп қалдым. Сосын содан алдыңыз. Қай уақыттан бастап іштіңіз? 2023-те июнь басында. Июнь, почти 8-9 ай екен, иә? Иә. Ішкеннен бері неше күннен кейін не жақсы нәтиже ала бастадыңыз? 11 күннен кейін уже нәтиже күшті болып келе жатты. Ішіңіз кіше бастады ма? Иә. Самочувствие тоже? Одышка, бәрі кетті, құдайға шүкір. Енді сол ішкеннен бері қанша салмақ лақтырдыңыз? 9-ға дейін ба, солай лақтырдым. 100 килограммнан Иә. қазір 79 килограммсыз, иә? Иә. Іш үлкен болды. Енді анализдарыңыз бар ғой, иә, до и после деген? Бар. Фотолар, видеолар бар? Бар. Енді, құрметті достар, бәрін соны саламын, фотоларды, видеоларды көріңіздер. Енді бірінші қайсысын іштіңіз? Перфект Делюкс? Перфект Делюкс пен Виталий. Виталити Люкс іштіңіз, иә? Иә. Содан кейін не қостыңыз? Смарт Люкс? Смарт Люкс. Неше күннен кейін қостыңыз? Бір айдан кейін или? Бір 5 күннен кейін. 5 күннен кейін, аха. Содан кейін не қостыңыз? Сосын Палм Спринг. Палм Спринг. Неше литрге? 5 литр. Мынау концентрат Палм Спринг. Бір Лечебная доза бір пшик бар, бір басқанын былай, 5 литр, это лечебная доза. Аха, содан кейін не қостыңыз? Сосын Иммунолюкс, да? Иммунолюкс. Аха, оны сіз немен, схемамен, иә? Өзінің схемасы бар, 1-ден 10-ға дейін, 10-нан потом 1-ге дейін, сол схемамен іштіңіз, иә? Иә. Аха, қазір енді осы продукцияның бәрін ішіп жатсыз, иә? Бәрін ішіп отырмын. Еще новый продукция бізде не, Гармония Люкс, соны да қостыңыз, иә? Иә, соны да қостым. Аха. Қазір енді қал жағдайыңыз бәрі құдайға шүкір жақсы ғой? Құдайға шүкір, жақсы. Енді сенбейтін адамдарға не айтасыз? Сенбейтін адамдар алып ішсін. Ішу керек, көру керек. Көру керек. Аха. Сену керек. Сену сеніп керек. ішу керек, иә. Суды именно Палм Спринг ішесіз бе или жай суда минералканы іше бересіз бе? Қалай ішіп? Палм Спринг. Разбавленный, который 5 литр разбавлен, соны ішіп жүресіз, иә? Иә. Постоянно машинада, қайда жүрсеңіз де өзіңізбен бірге, иә? Постоянно. Аха. Тамаша, жақсы. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Әмин. Иә, Алланың берген жасын жасай беріңіз. Знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить.